Таразда Оралхан Бөкей атындағы көргемдез оқу шеберлерінің қалалық байқауы өтті. Оған жоғары оқу орындарынан келген дарынды үміткерлер қатысты. Қалалық сайыста топ жарған сөз құдіретін қастарлай білетін саңлақ өрендер сыналған сайыс тартысқа толы болды. Қазақ әдебиетінің көрнекті суреткерлерінің бірі шығыстан шыққан жампоз жыршы ат әлемге танылған көркемсөз иесі әрқашан елмен бірге жасап келеді. Көркемсөз оқу шеберлері қаламгердің құрметіне орай ұйымдастырылған іс-шара жыл сайын дәстүрлі түрде өтеді. Биылғы сайысқа 15-30 жас аралығындағы үміткерлер қатысып өнерлерін ұсынды. Біздің ең басты мақсатымыз мынау талантты, талапты жастарды іздеп, біздің өзіміздің мемлекеттің тіліміздің дамуын аясын кеңейту, мәдениетті сөйлей білу және тілдің тазалығын білу. Осындай мақсатта ұйымдастырамыз. Бүгінгі шығараға 13 білімгер қатысып отыр. Қатысушылар үш аталым бойынша алдымен прозалық шығармадан үзінді оқыса, драмалық шығармадан монолог оқыды. Сондай-ақ Оралхан Бөкейдің бір туындысынан үзінді оқу сайыстың басты міндеті болды. Үкілеген үмітін арқалап келген жалынды жастар шаһардың жоғарғы оқу орындары мен колледждің студенттері. Жас жеткіншектер поэзияны жай ғана оқып қоймай, оның астарына үңіліп, ішкі терең сырларын көрермендерге жеткізе білді. Желсіз түнде жарқайдың астында көз қарықтыра күміс тауға көзіміз түседі. Бүгінгі осы байқау барлығымызға рухани жаңғыру, рухани даму береді деген ойдамын. Байқау өте керемет, жақсы деңгейде өтуде. Оралхан Бөкей оқулары деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын. Өйткені барлық қатысушылар өздерінің өнерлерін жоғары деңгейде көрсетіп жатыр. Өлең сөздің құдіретін оралханша паш етуге келген дарындылар арасынан қара үзіп дара шыққандарды таңдау қиынға соқты. Іздене жүріп сахнада сөз өнерімен жақсы қырынан танылған талантты жігіт Болатбек Зейнолла бас жүлдені жеңіп алып, облыстық байқауға жолдама алды. Ал жүлделі бірінші орынды Жансая Қалдыбекова иемденді. Келбет Шамшы, Тоқтар Терлікбаев, жаңалықтар қызметі.